Областта жылбасына бері шартты түрде мерзіменен бұрын босату шарттарын бұзған 21 адам бас бостандығынан айыру орындарына қайтарылды. Олар белгілі бір шектеулерді бірнеше мәрте бұзған. Көп жағдайда ішімді кішкен қоғамдық орында адамдардың мазасын алған. Осындай өрескел әрекетке барғандардың бірі 31 жастағы петропавлдық, қалған бір жылдан астам жазасын түзету мекемесінде өтейді. Өңірде есепте тұрған деген атаумен республикалық жедел профилактикалық іс-шара өтіп жатыр. Мамандар мамырдың 15-нен бері 1600-ден астам адамды тексерген, оның 369-ы шартты түрде мерзімінен бұрын босатылғандар.